Солтүстік Қазақстан облысында қауіпсіз жол республикалық акциясы аясында полицейлер мен инспекторлар жүргізушілерге түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Өкінішке қарай соңғы уақытта өңірімізде жол көлік апаттарының саны артқан. Әсіресе көктайғақ басталғалы машина қақтығыстары көбейген. Мәселен, тек өткен 2 тәуліктің ішінде облыс аумағында 1200-ден астам жолда жүру ережесін бұзу фактісі тіркелді. Оның 101-і автомобильді басқару кезінде ұялы телефонмен сөйлесу. Ал 13 адам темір тұлпарды масан күйде жүргізген. Осыған байланысты мамандар жерлестерімізді жолда сақ болуға шақырады. Қауіпсіз жол республикалық акциясы барысында 2 күннің ішінде Петропавлда 500 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Бірқатар фактілерді баян етейік. 4 адам көлікті масан күйде басқарған. 2 тұрғын машинаны жүргізуші куәлігінсіз жүргізген. Одан бөлек 146 кісі рұқсат етілмеген жерден өткендері үшін әкімшілік жауапқа тартылды. Жалпы мұндай рейд шаралары аптаның соңына дейін өтетін болады.